Ассаламу алейкум, ардақты ғайын, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Әділбек Кенже, сурдоудармашы Вера Қаратайқызы. Онкология диагнозы қойылуы мүмкін науқастар магниттік резонансы томография мен компьютерлік томографияларға тегін түсуі керек. Ал өңірдегі кейбір мамандар айласын асырып, зерттеуден өтуге келген тұрғындардан ақы алып келген. Саладағы заңсыз парақорлықты сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің облыстық департамент өкілдері анықтады. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Аға тергеушінің айтуынша, мамандармен бірге дәрігерлер де заңсыздыққа барған. Олар қаражаттың белгілі бір мөлшерін алып отырған, оларға қатысты денсаулық сақтау басқармасына шара қолдану туралы ұсыныс жіберілген. Жалпы мемлекеттік бюджеттің қымбат зерттеулерді жүзеге асыру мақсатында 37 миллион теңге бөлініп, облыстық диспансер медициналық ұйымдарымен келісім шарт отырған. Осы уақытқа дейін оның 27 миллионы игерілген. Онкологиялық диспансер өз кезегінде келісім шартқа отырған инвиво сияқты мекемелерімен соларға науқастарды жолдап отырған. Тұрмыстық жемқорлықтың алдын алу мақсатында осындай сыбайлас жемқорлық фактілері әшкерленуде. Инвиво мекемесінің қызметкері алдау жолымен бірқатар енді шамамен 20-25 адамнан 300 мыңға жуық ақшаны алдап алған. Олардың барлығы да дәрігерлердің жолдамасымен келген науқастар. Оған қатысты енді алаяқтық дерегімен қылмыстық іс тергеліп, әрі қарай тиісті шарасын қолданатын болды.